Тату отбасы бағдарламасы жалпы 7 апта бойы жүрді. Оған 14 ата-аналар және 14 отбасы қатысқан болатын. Жалпы осы жобаның негізгі мақсаты балалар мен ата-аналардың арасындағы сенімді қарым-қатынасты арттыру. Такое взаимодействие между родителями и детьми, когда родители получают определенные знания в том, как взаимодействовать со своими детьми, особенно в подростковом возрасте, потому что данный возраст является одним из критических возрастов, и именно с подросткового возраста часто дети начинают втягиваться в разные рисковые модели поведения. Жалпы өзіме 5-ші, 6-ші, 7-ші сессиялар маған өте қатты ұнады. Себебі оқушылар өздерінің осы құрдастарының тарапынан түскен осындай қысымға қалай төтеп беру керек екенін үйренді. Есть информация, которую мы вроде бы знали, владели, но оказывается не знали, почему мы это делали. И есть много вариантов и решений, которые мы не могли принять. И сейчас здесь научились правильно думать и правильно это применять. Бағдарлама біздің отбасындағы күнделікті өмірді өте қатты өзгертті. Бізде ата-аналарымен өте жақындана бастадық, көп уақыт өткізетін болдық. Мы научились с моим сыном слушать друг друга, находить общий компромисс в решении, потому что он у меня как бы единственный сын. Он всегда говорит, вот мое мнение, не обсуждается, вот как я решил, так. А сейчас он больше прислушивается, давай обсудим. Я сделаю это, ты сделаешь это. Сауға, мен жасөспіріммін. Осы жасөспірімдерде болатын әртүрлі мәселелер болады. Сол мәселелерде және қиындықтарды шешу жолдарын, және сол қиындықтарға тап болмайтындай жолдарын қарастырдық. Ал ата-анамен бірге болған кезде біз отбасылық мәселелерді шешу жолдарын ойластырдық. Тату отбасы тренингіне келгеніме еш өкінбеймін. Керісінше өзіме көп керекті мағлұматтарды жинадым, өйткені бала тәрбиесінде біз көптеген кішкене кемшіліктер жіберіп жатады екенбіз. Оны сабақ барысында, тренинг барысында біліп, сол кемшіліктерді болдырмау үшін жақсы-жақсы сабақтар алып жатырмыз өзімізге. Мне очень нравится этот тренинг. Он важен, как? Да, он очень важен в жизни ученика Ниша, потому что тут много экзаменов. И тут очень сложно учиться, и родители должны тебя поддерживать. И ты можешь всегда спрашивать у них, если что-то не знаешь. Я понял, что родители готовы на все ради ребенка. Әрдайым бір мәселелер туындаған кезде, бұрынғыдай ұрса жөнелмей, бірінші тоқтап, ойымызға келіп тұрып, жаңаға, бұлай болу керек еді ғой, деп, бірінші ашуланбай, ашуымызды басып барып, жайлап сөйлесу керек қой, жаңағыдай ережелер орнату керек қой, отбасылық жиналыстарын өткізу керек қой деген ойлар ойымда жүреді.